Жыл сайын әлемде 1 миллион 300 мың адам жол-көлік оқиғасының салдарынан көз жұмады. 2021 жылы Қазақстанда жол үстінде шамамен 1,5 мың адам қайтыс болған. Жол оқиғалардың негізгі себептері жылдамдықты арттыру және жаяу жүргіншілердің кінәсі. Қаз атом өнеркәсіп ұлттық атом компаниясы өз қызметкерлерінің қауіпсіздігіне аса көп көңіл бөледі. Қауіпсіздік ең басты басымдықтардың бірі болып танылады. Барлық оқиғаларға, соның ішінде жол оқиғаларына мониторинг жүргізіледі. Соңғы 5 жылда жол оқиғаларда Қазатом өнеркәсіптің 14 адамы зардап шекті. Олардың екеуі қайтыс болды. Қазатом өнеркәсіп 2022 жылды автокөліктегі қауіпсіздік жылы деп жариялау туралы шешім қабылдады. Компанияда жарақаттау деңгейін төмендету бойынша тиісті жоспар әзірленді. Ол жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі іс-шараларды қамтиды. Ол барлық көліктерді техникалық бақылау құралдарымен жабдықтап, қозғалыс жылдамдығы мен бағытын бақылау, жүргізушілердің еңбек және демалыс режимі, жүргізушінің жағдайын бақылау, бейне тіркегіштермен жабдықтау, барлық жүргізушілерді defensive driving курстарында оқыту, бағалау парақтарын қолдану және тағы басқа. Әрбір жүргізуші тек өзінің ғана емес, сонымен бірге машинада отырған барлық жолаушылардың өмірі мен денсаулығына жауапты. Қауіпсіз жүргізудің негізгі ережелері: медициналық тексеруден өту, жолға шығар алдындағы нұсқаулық, автокөліктің жай-күйін тексеру, қозғалыс басталғанға дейін қауіпсіздік белдігін тағу. Машинадағы барлық жолаушылардың қауіпсіздік белбеуімен бекітілгеніне көз жеткізу. Жылдамдық режимін және жол ережелерін сақтау. Жаяу жүргіншілерге арналған белгілерге назар аудару. Ауа райының қолайсыз жағдайларында көлік жүргізуді шектеу. Жолда жануармен соқтығысуды болдырмау үшін әсіресе ымырт кезінде таңертең және кешке ерекше абай болу. Жол жүру бағытында алаңдамау. Егер сіз қозғалыс қауіпсіздігіне қауіп төнгенін сезсеңіз, жұмысты дереу тоқтату керек. Немесе тоқтау картасын қолданып, жұмысты орындаудан бас тартқан жөн. Автокөліктегі әрбір адам мынадай жолдармен жазатайым оқиғаның алдын ала алады. Жүргізуші көлікті қауіпті жүргізіп келе жатса, оны тоқтату. Әріптестеріңіздің қауіпсіздік белдіктерін тағуын сұрау. Жол қозғалысы ережелерін бұзуға және жылдамдықты асыруға жол бермеу. Жүргізушіні алаңдатпау. Маршрутты алдын ала жоспарлау және қараңғы түскенге дейін қажет жеріңізге жететініңізге сенімді болмасаңыз жолға шықпау. Біз барлық жүргізушілерді Қазатом өнеркәсіп учаскелерінің аумағында да, одан тыс жерлерде де жол қозғалысы ережелерін қатаң сақтауға шақырамыз. Есіңізде болсын, сіздің өміріңіз өз қолыңызда. Біз бірлесіп адам өмірін құтқарып қала аламыз. Үйіңізде туыстарыңыз бен жақындарыңыз сізді күтетінін ұмытпаңыз. Қазатом өнеркәсіп. Біз қауіпсіздікке жеке жауаптымыз.